Барлығыңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен шығыстың жастық шақ эликсирі туралы айтып беретін боламын. Шығыстың жастық шақ эликсирін әлем бойынша мыңдаған әйел пайдаланған және де таңғаларлық өте керемет пікірлер қалдырған екен. Күніге ас ішердің алдында 15-20 минут алдын бір ас қасықтан ішіп отыратын болсаңыз, күнделікті өзгерісті байқамауыңыз мүмкін емес. Егер жылына 2 рет курспен үздіксіз пайдаланып отыратын болсаңыз, 45 жасыңызда 30 жастағыдай көрінетін боласыз. Әрине оны қартайған соң 45 жасыңызда ішетін болсаңыз, бірден 30 жастағыдай болып кетпейсіз. Бал, лимон, зәйтүн майы бұл өте пайдалы бірегей байланыс, әрқайсысы өз бетінше емдік қасиеті бар. Лимон өз кезегінде ештеңемен алмастыра алмайтын органикалық қышқыл, витамин С-ға өте бай, және де тұмау, суық тигенде, авитаминоз кезінде, зат алмасу кезінде, артық салмақтан арылуға, запорға және де косметикалық түрде лимонды жасарту, жұмсарту, ағарту, кептіру және де басқа да өте пайдалы маскалар үшін кеңінен пайдаланады. Бал туралы айтатын болсақ, өте күшті антисептикалық және де антибактериалдық қасиеті бар. Сол себептен көп ауруларға пайдаланады және де бал көптеген витаминдерге және де микроэлементтерге бай және де шашқа, тырнаққа, теріге қоректендіретін қасиеті бар. Зәйтүн майына келетін болсақ, зәйтүн майы табиғи антиоксиданттарға және де майлы қышқылдарға өте бай және де адам ағзасының зат алмасу процесіне ішкі және де сыртқы қартаюдың алдын алады. Балдың, лимонның, зәйтүн майының қосындысын көбінесе сұлулық эликсирі деп атайды. Бұл сұйықтықты пайдалану адамның ағзасына оң әсерін тигізіп, шашқа, тырнаққа, теріге айтарлықтай жақсы нәтиже береді. Бұл сұйықтықтың жасалу жолы өте оңай. Бізге керек заттар ол зәйтүн майы 50 мг, лимон сығындысы 100 мг және де бал 200 мг қажет болады. Дайындалу жолы зәйтүн майының экстравирджин деген жоғарғы сапалы тазартылмаған бірінші салқын сығындысы болу керек және де балғын лимон сығындысы, табиғи бал барлығын араластырып, біркелкі масса болғанға дейін араластырып, қараңғы салқын жерде сақтап пайдалану керек. Бұл сұйықтықты күнделікті пайдаланған иммунитетті көтеріп, қан тамырларын тазартып, асқазан, ішек жолдарын жақсартып және де бет терісін жасартып ағартатын болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай пластик немесе қақпағы өте жақсы жабылатын ыдысқа жоғарыда атап өткен құрамдарымызды құйып, жақсылап біркелкі масса болғанға дейін араластырып, салқын қараңғы жерде сақтап немесе тоңазытқышта сақтасаңыз болады. Және де әр пайдаланар кезде және сұйықтықты араластырып, бір ас қасықтан ас ішердің алдында 15-20 минут алдында пайдаланған дұрыс. Бұл сұйықтықты пайдаланар алдында жеке дәрігеріңізбен кеңесіп барып пайдаланғандарыңыз дұрыс. Өйткені кейбір адамдарға аталған құрамдар жақпай қалуы мүмкін немесе аллергия тудыруы мүмкін. Бұрыннан ұмыт болған бұл шығыстың жастық шақ эликсирін барша әйел қауымына курспен тұрақты пайдаланып ішіп көруіне кеңес беремін. Әрбір әйел заты сұлу да сымбатты және де дені сау болу керек. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет және де қазақша каналдың ары қарай өсуіне, дамуына өз үлестеріңізді қосып, комментарий қалдырып, лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.